Облыс әкімі Серік Шапкеновтің төрағалығымен бақылау, қадағалау органдарының бизнес өкілдеріне бірыңғай есеп беру жиын өтті. Кәсіпкерлер бизнестерінде қиындық тудырып жатқан мәселелерді ашық айтты. Олардың ішінде субсидия алу, жер телімін бөлу, электр жарығы тарифінің бағасын түсіру, балық шаруашылығын дамыту үшін бағдарлама енгізу, жылыжайлар санын арттыру, инфрақұрылым мәселелері бар. Жиында облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы басшысының орынбасары Нұрдәулет Жұмаситов өңірдегі шағын және орта бизнестің дамуы туралы баяндама жасады. Оның айтуынша, республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетімен 2022 жылы бизнесті жүргізудің жеңілдігі бойынша рейтинг қорытындысына сәйкес 17 аймақ арасында Атырау облысы статистикалық және сауалнамалық көрсеткіштердің жиынтығы бойынша 6-шы орынды иеленді. Қала әкімі мен арнайы тапсырма бердім. Ауыз суға салмақ түсірмеу үшін сол ауылдық елді мекендердің көпшілігінде, мысалы Жайық бойында, тек қана Махамбет ауданында да, мысалы Ендерде де айтып жатыр, Жайық бойында орналасқандардың көпшілігіне бірінші кезекте мына жазғы поливной дейміз ғой, жазғы суды өткізу мәселесімен айналысып кетті. Қазір көбі біреулер уже жобасын істеп іске қосқан жерлері бар, кейбіреулерінде жобалар бар.